ұлынан айырылған атана Ақтөбе облыстық қорғаныс істер жөніндегі департаменттің үстінен арыз түсірді. Әскер қатарына сау кеткен Таңатқан Өтепов тек 3 күн борышын өтеп 4-ші күні ақыл-есі кем жандардың ауруханасына түскен. Ал ауруханада жатқан баланың ауыр халде екенін біле тұра, Қостанайдағы әскерилер бізді түрлі сылтау тауып жібермеді деп отыр. Таңатқан деп атын таң қыла береді, дүниеге келгендіктен қойдық дейді. Анасы егіліп, мектепті жоғары оқу орындарын үздік бітіріп, салық комитетінде жұмыс істеп жүрген жерінен Қостанайдағы нөмірі 66-99 әскери бөліміне әскерге аттанған бала сап-сау болып кеткеніне қарамай, 3 күннен соң ақыл-есі кем науқастар емделетін ауруханадан бірақ шыққан. Басқа реанимация деп жатыр. Аяқ-қолы жұмыс істемейді. Көзі деген адамға түспейді. Үрей бір жан жаққа деген көздің жалтақтап жатыр. Сосын не болды балам деп. Сол таныды бірақ есін біліп жатыр. Шаққа сөйлейді. 22 жасында өз еркімен әскерге сұранып кеткен жігіттің 3 күн ішінде мұндай халге түсуіне не себеп болғанын ешкім ашық айта алмайды. Қостанайлық дәрігерлер сарбаз белгісіз нәрседен улануы мүмкін деген байлам жасаған, бірақ диагнозын қоя алмапты. Соңғы күнге дейін Таңатқан жақындарымен хабарласып тұрған. Ауруханаға түсер алдында әкесімен сөйлесіп, ант қабылдауға керекті заттарын беріп жіберуін өтінген. Сарбаздың ата-анасы баламызды біздің рұқсатымызсыз неге жындыханаға жатқызғанына түсінбейміз дейді. Бала басынан ауыр соққы қалған, немесе жындыханада оған есі ауысатын дәрі беріп тастаған деп күмәнданады. Не болса да адамның қолынан болды, ол частіден болсын, донордан болсын. Оны мен нетпесем де ана көңілі, не болса нені ойлайды ол. Мүмкін балдар ұйықтап жатқан кезде түнде алып кетіп бір дең істеді ма частінің ішінде де. Таңатқан әскерге дайындалып, күнде спортпен шұғылданған екен. Мектеп қабырғасында шығыс жекпе-жегімен де айналысқан. Екі иығы қақпақтай, қатарластарынан екесе келетін жігіт ешқашан денсаулығына шағым айтып ауруханаға жатпапты. Бала сырқаттанып жатқанда облыстық қорғаныс істер жөніндегі басқарма басшылары жолымызды байлап Қостанайға жібермеді дейді ата-анасы. Баламыздың орнына басқа бала табу керекпіз деп 2 күн күттірген. Бұған қатысты шағымда қазір әскери прокуратурада қаралып жатыр. Тергеу орындарымен бұл сарбаз өліміне қатысты қылмыстық іс қозғалды. Қазіргі кезде тергеу жүріп жатыр. Нақтылап айтсақ, гистологиялық зерттеу, сот медициналық сараптама тағайындалды. Соның нәтижесі мен себебі анықталады. Таңатқан тірі болғанда бүгін әскерде бір ай борышын өтеген болар еді. Сарбаздың жұмбақ өлімінің себебін енді тағайындалған сараптамалар анықтап бермек. Бақыт Рахметова, Асылхан Бекенов, Информбюро, Ақтөбе.